Қайырлы күн, құрметті Сәбит Мұқанов атындағы ғылыми әмбебап кітапханасының оқырмандары. Бүгінгі біздің эфиріміз ақпараттық шолу заңды сөре жаңа басылымдар. Қазақстан Республикасының Конституциясы мен Кодексінің жаңа басылымдар келіп түсті. Басылымдар қолданыстағы заңнамаға сәйкес толықтырылған және жаңартылған. Мәтіндер нақты, жүйелі әрі түсінікті түрде берілген. Заң саласын мамандарына, студенттерге, мемлекеттік қызметкерлерге және құқықтық білімін арттырғысы келетін барлық оқырмандарға арналған. Келесі біздің кітап «Административная правовая защита от домашнего насилия в Республике Казахстан». Қазақстан Республикасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың әкімшілік құқық қорғау монографияда Қазақстан Республикасындағы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың әкімшілік құқықтық қорғаудың проблемалық, теориялық және практикалық аспектілері қарастырылған. Тұрмыстық зорлық-зомбылықтың авторлық анықтамалары әзірленді. Тұрмыстық зорлық-зомбылық түрлері классификациясы ұсынылды. Қазақстан Республикасы ішкі істер органдарының қызметкерлеріне ұсыным ұсынылды. Отбасылық және тұрмыстық жағдайларда зорлық-зомбылық әрекеттері қарсы іс-қимылды жүзеге асыру кезінде тұрмыстық зорлық-зомбылықтан әкімшілік құқық қорғаудың басқа да субъектілері және оларды жою және қолданыстағы заңнаманы жетілдіру бойынша ұсыныстар. Басылым Қазақстан Республикасының ішкі істер министрлігінің білім беру ұйымының профессорлық оқытушылық құрамының студенттеріне, курсанттарына, магистранттарына, докторанттарына тұрмыстық зорлық-зомбылықтың қорғау саласындағы құқық бұзушылықтың алдын алу және жолын кесу жөніндегі іс-шараларға учаскелік полиция инспекторлары мен басқа да бөлімдегі полиция қызметтері таратылады. Келесі кітап «Профилактика насилия в семье». Бұл ғылыми тәжірибелік оқу құралы тұрмыстық зорлық-зомбылық құбылысының әлеуметтік құқықтық табиғатын зерттеп, оның алдын алу ұлттық және халықаралық тәжірибесі көрсетіледі. Бұл оқу құралы тұрмыстық зорлық-зомбылықтың себептері мен жағдайлары бойынша әлеуметтік сауалнама әдістемесін қолдана отырып жүргізген авторлық тәуелсіз зерттеулердің нәтижелерін қамтиды. Оқулықта адам құқықтары мен бостандықтары жүйесінің қалыптасуының тарихи кезеңдері, оларды қорғау тетіктерін әзірлеу және осы салдары отандық және шетелдік тәжірибені салыстыру. Адам мен азаматтың құқықтық жағдайына, адам құқықтары мен құрылымына және оларды қорғауға көп көңіл бөлінеді. Бұл оқу құралы студенттерге, аспиранттарға және де заң және басқа университеттегі профессорларына, сондай-ақ адам құқықтарын жүйелі оқыту қызығушылығын арттыратын оқырмандарға арналған. Келесі біздің кітабымыз «Патрульдік полиция қызметін ұйымдастыру». Бұл оқулықта жол қозғалысы қауіпсіздігінің қамтамасыз ету тәртібін, патрульдік полиция қызметкерлері жүзеге асырылатын қоғамдық тәртіпті қамтамасыз ету. Мақалада Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің аталған саладағы құқық қорғау қызметтеріне жиі кездесетін баптарына ғылыми практикалық түсініктемелер берілген. Оқу әдістемелік құралдың материалдары жоғары мамандырылған оқу орындарының оқу процесінде бастапқы кәсіптік дайындық курстары, сондай-ақ ішкі істер басқармасының аумақты бөлімшесінің кәсіптік және қызметтік даярлық жүйесіндегі сабақтар. Келесі біздің кітабымыз «Основы антикоррупционной культуры». Бұл кітап сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениет негіздері курсы Қазақстан Республика Ішкі істер министрлігінің жоғары оқу орындарының оқу бағдарламасына енгізілген. Семинарда сыбайлас жемқорлықтың тарихи аспектілерін талдауы, сыбайлас жемқорлықпен күресудің теориялық және құқықтық негіздері, Европа және Азия аймағындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнаманың және жеке
құқық қолдану тәжірибелерінің ерекшеліктері, Қазақстан Республикасындағы сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылыққа қарсы күрестің әкімшілік құқық және қылмыстық құқық шаралары. Келесі біздің кітабымыз «Административные коррупционные правонарушения по законодательству Республики Казахстан». Бұл оқу құралы Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнама саласына қатысты баптарына ғылыми тәжірибелік түсіндірмелерден тұрады. Келесі кітапқа назар аударсақ, «Общая теория прав человека». Бұл оқулықта адам құқықтары мен бостандықтарын жүйесінің қалыптасуының тарихи кезеңдері, оларды қорғау тетіктері мен дамуы сипатталған. Сондай-ақ осы саладағы отандық және шетелдік тәжірибелер салыстырылған. Бұл оқу құралы студенттерге, аспиранттарға және де заң және басқа да жоғарғы оқу орындарының профессорларына ғылыми зерттеу және практикалық жұмыстармен айналысатын заңгерлерге, сондай-ақ адам құқықтарының жүйелі оқытуға қызығушылық танытқан әрбір оқырмандарға арналған. Келесі кітапқа назар аударсақ, бұл Международное эколого-правовое сотрудничество Республики Казахстан. Бұл оқу құралы Қазақстан Республикасының халықаралық экологиялық құқықтық ынтымақтастығы магистратура курстарына арналған. Кітапта халықаралық экологиялық құқықтық ынтымақтастықтың түсінігі мен нысандары, Қазақстан Республикасы экологиялық құқықтарының негізгі халықаралық қайнар көзі ретінде халықаралық экологиялық шарттардың түсінігі мен түрлері. Мақалада халықаралық экологиялық стандарттарды Қазақстан Республикасының қолданысындағы заңнаманы енгізудің ұлттық жүйесі және елдің халықаралық экологиялық міндеттемелерінің орындалуына жауапты мемлекеттік органдар жүйесі мәселелері қарастырылған. Назарларыңызға көптен көп рахмет.